Сәлеметсіздер ме, балалар? Математика пәнінен 3-90 бойынша алғашқы БЖБ. Екі ғана тапсырма берілген. Уақыт 20 минут, сол 20 минутта осы екі тапсырманы орындауымыз керек. Не осында екі тапсырма? Бірінші тапсырма. Сызбаны пайдаланып, есепті шығар дейді. Сызбаға қарасам, екі нысане мотоциклші және велосипедші берілген. Велосипедшінің жылдамдығы 6 км сағат, мотоциклшінің жылдамдығы 18 км сағат. Екеуі бір бағытта қозғалып бара жатыр. Алғашқы екеуінің ара қашықтығы 48 км. Енді қарасақ, мотоциклшінің жылдамдығы көбірек қой, көп, иә? 6-дан 18 көп. Енді ол қандай да бір уақыт өткеннен кейін велосипедшіні қуып жетеді. Солай ғой. Бұл яғни қуып жету қозғалысына берілген есеп. Енді біз табу керек, біз неше сағаттан кейін мотоциклші велосипедшіні қуып жетеді. Берілген жазып қоямыз. В бір тең 18 км сағат. В екі велосипедшінің жылдамдығы 6 км сағат. Екеуінің ара қашықтығы 48 км болған. Қанша уақыттан кейін қуып жетеді? Шешуі, ең бірінші не істеуші едік, жақындау жылдамдығын тауып аламыз. Ол В1-ден В2-ні азайтуды береді. В1-іміз 18, азайту В2 6. Тең болады 12. Біз жақындау жылдамдығын таптық. Яғни бұл нені білдіреді, сағатына 12 км жақындайды. 12 км-ға мотоциклші велосипедшіні қуып жетіп отырады. Әр сағат сайын. Сонда қанша сағаттан кейін қуып жететінін табамыз. Ол үшін Т тең ес бөлінген В жақындау формуласын пайдаланамыз. Ес бізде 48, оны бөлеміз 2-ге, тең 12. Ой, 12 емес, 2-ге бөлеміз. Все. Так, 48 бөлу 12, тең 4. 4 сағатта қуып жетеді екен. Жауабын әдемілеп жазып қоямыз. Мотоциклші велосипедшіні төрт сағаттан кейін қуып жетеді. Енді екінші тапсырма. Екінші тапсырмада суретте велосипедші мен жаяу адамның қозғалыс графигі бейнеленген. Графикті пайдаланып сұрақтарға жауап жаз дейді. А. Жаяу адамның жылдамдығы қандай? Жаяу адам бізде мынау, иә, жасылмен берілген қозғалыс графигі. Ол 4 сағатта қандай қашықта болады? Велосипедшінің жылдамдығы қандай? Мынау велосипедші көкпен берілген қозғалыс графигі. Ол 30 км жолда неше сағатта жүріп өтеді дейді. Кеттік. Графикке қарайық. Жаяу адамның жылдамдығы қандай? Жаяу адамның жылдамдығы жалпы жылдамдық табылады. Бізде қандай формуламен? В тең ес бөлінген Т. Ал кеттік. Ес деген мына тігінен берілген, иә. Ал уақытымыз міне көлденеңнен берілген. Ал енді көрейік. Мына жерді алсақ, мына нүктені алсақ, ол 10 км жүрген кезде 2 сағат өтіпті. Яғни жазып қояйық. Ес тең 10 км-де Т тең 2 сағат өтіпті. Ал енді біз В жылдамдықты тауып көрейік. В тең ес бөлінген Т. Есті әдемілеп тұрып жасайын. Ес бөлінген Т. Тең болады ес деген 10, Т деген 2 сағат, бөлсек 5 км сағатқа. Біз жаяу жүргіншінің жылдамдығын таптық. Енді ол 4 сағатта қандай қашықта болады деді. Жылдамдығын таптық. В тең 5 км сағат. Берген жазып қояқ деп жатырмын. Енді Т тең 4 сағат болғанда дейді. Т тең 4 сағат болғанда қанша км жүреді? Ес тең В көбейту Т деген формуламен табамыз есті. В дегеніміз жаңа 5 дедік, уақытты 4 дедік. Яғни 4 сағатта ол 20 км қашықта болады екен.
Ал велосипедшінің жылдамдығын тап дейді. Велосипедшінің жылдамдығы біз тура мысалы бір сағатта екі сағатта қанша жүргенін арқылы тауып аламыз. Мысалы бір сағатта ол 15 километр сағат жүріпті, және оның жылдамдығы 15 километр сағатқа тең. Ол былай формула түрінде жазып көретін болсақ, жазып қояйық, S тең 15 километр болған кезде бір сағат өтіпті, сол кезде қандай жылдамдықпен жүрген? Ол тең S бөлінген T. S дегеніміз 15, бөлеміз бір сағатқа, тең 15 километр сағат. Біз велосипедшінің жылдамдығын таптық, ол 15 километр сағат. Енді ол 30 километрде неше сағатта жүріп өтеді дейді? 30 километрде S тең 30 километр. Жылдамдығын таптық, ол бізде 15 километр сағат. Ал енді қанша уақыт өтетінін табайық. Ол деген сөз, ой, T тең S бөлінген V деген формула. S бізде 30, V 15, тең болады 2 сағатта жүріп өтеді екен. Яғни 15 километр сағатта бір сағатта жүріп өтсе, яғни аналогично 2 сағатта 30 километрді жүреді екен. Болды, осы мен тапсырмалардың барлығы аяқталды. Сау болыңдар балалар, сендерге сәттілік!